Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге закваскамен жасалынған панкейкидің рецептімен бөлісетін боламын. Мен бірге болыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға сүтімізді құйып аламыз. Мынау ішіндегі ол қаймағы, сүттің қаймағы піскенде бетіне шығатын. Сонда қосып жібердім. Және 200 грамм закваскамызды қосамыз. 2 жұмыртқа, 50 немесе 35 граммдай сары май, 1,5 ас қасық қант қосып жақсылап араластырамыз. Бір келкі масса болғанша. Закваска деп отырғанымыз бұл табиғи ашытқы. Бұл біздің ағзамызға өте пайдалы. Асқазанымызға жеңіл қорытылу үшін өте пайдалы болып келеді. Және ұнымызды қосып жақсылап араластырамыз. Енді бетін жауып жарты сағатқа 1 сағатқа қоямыз. Жалпы панкейки, блиныйдың қамыры көп тұрған сайын ол жақсы негізінде. Мына жерде менде 2 сағатқа қойылды. 2 сағаттан кейін қарасаңыздар, міне көтерілген және көпіршіктер пайда болған. Жарты сағаттан кейін, 1 сағаттан кейін де көтерілмеуі мүмкін, көпіршіктер пайда болуы мүмкін. Ол да нормально пісіре берсеңіз болады. Енді табамызды қызартып алып, қыздырып алып, екі жағын қызартып пісіріп аламыз. Және бұлар өте жақсы көтеріледі, қарасаңыздар. Міне менің панкейкиларым пісіп шықты. Жұмсақ, қарасаңыздар, іші піскен толық. Піспей қалу деген ондай болмайды. Және бұны ертесіне жесеңіздер де, ертесіне бұл тұрған сайын, даже піскеннен кейін де, ертесіне де өте дәмді болып, дәмін жақсы сақтайды екен. Жасап көріңіздер, кеңес беремін. Егер де менің рецептім ұнап жатса, лайк басыңыз, комментарий жазыңыз. Сау болыңыз, ас болсын.